Ленинградтың барлық қаһарман қорғаушыларына, қаланың блокадасын бұзып жоюға қатысқан 900 күн бойы аман қалғандарға, ерлікпен қаза тапқандарға, көрнекті ақын Жамбыл Жабаевтың Ленинградтық өрендерім өлеңі фашизмге қарсы қаһармандық күреске шақыру. 27 қаңтарда Ленинградты қоршаудан босатылғанына 77 жыл толды. 27 января отмечается 77-летие со дня снятия блокады Ленинграда. Всем героическим защитникам Ленинграда, всем участникам прорыва и снятия блокады города, всем пережившим страшные 900 дней, всем ныне живущим и павшим смертью храбрых, посвящается произведение выдающегося поэта Акына Жамбыла Жабаева «Ленинградцы, дети мои», прозвучавшее призывом к героической борьбе против фашизма. Ленинградтық өренім, мақтанышым сенедің, Нева өзені сүйкімді бұлағымдай көремін. Көпіріне қарасам, көмкерген су көлемі, өркеш-өркеш шарасқан шоқылардай дер едім. Ленинградцы, дети мои, ленинградцы, гордость моя, мне в струе степного ручья виден отблеск Невской струи. Если вдоль снеговых хребтов взором старческим я скользну, вижу своды ваших мостов, зорь балтийских голубизну. Жауда қалып Ленинград, жаралған жоқ көнгелі, жасағамын өмірді, жау біткендей жеңгелі. Жолды кернеп, қол етті, сендерге дем бергелі, не валабын қорындар Ленинградтың ерлері. Не случайно Балтийский флот, славный мужеством 2 веков, делегации моряков в Казахстан ежегодно шлет. И недаром своих сынов с юных лет на выучку мы шлем к Неве, к основе основ, где мужая зреют умы. Ұлы халық өскен жер, бауыр басқан жасымнан, жау зақымын көрсеңдер, дауысың шығар ашынған. Оқтар тиіп, өрт шалып, дүние мүлік шашылған, қанышер жау жұрт шауып, арандары ашылған. Ленинград сильней и грозней, чем в любой из прежних годов. Он напор отразить готов. Не расколет его камней, не растопчет его садов. К Ленинграду со всех концов направляются поезда, провожают своих бойцов наши села и города. Жоқ қой дегем Алматы, енді менің арманым. Су қырандай секілді Балтықтағы ерлерім. Ленинградцы, дети мои, ленинградцы, гордость моя. Ваших дедов помнит Жамбул, ваших прадедов помнит он. Он под рокот своей струны воспевал, уже посидев, грозный ход Балтийской волны, где бурлил всенародный гнев. Жаным қалай жайланар, құс ұйқылы көнемін, қайтып ұйқы көремін, жетсін деймін сендерге. Жыл құсындай өлеңім, қаласындағы Лениннің сайып қыран өренім. Из глубин казахской земли реки нефти к вам потекли. Черный уголь, красная медь и свинец, что в срок и в попад песню смерти готов пропеть.